армысыздар, ақтөбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері. Қайырлы таң баршаған. Әрбір арайлап атқан жаңа таң, әр шаңыраққа құт береке алып келсін деген тілекпен бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Біз сіздермен біргеміз. Әрине, өздеріңізбен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Назма Есболсынова. Ай, да, нам, ай, к нам, всем вам.
таң, Ақтөбе. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, қала қонақтары. Эфирде жаңа таң бағдарламасы Рика телеарнасы қосулы болсын. Бүгін аптаның алғашқы күні дүйсенбі. Күш қуатымыз тасып жүретінде көңіл күйіміз көтеріңкі болсын деп эфирімізді жалғастырамыз. Бүгін ең танымал мультипликациялық кейіпкер Микки Маустың туған күні екен білесіз бе? Ол 90 жасқа толды. Балалардың сүйікті кейіпкеріне айналған Микки Маус 1928 жылы 18 қарашада экранға шықты. Содан бері Микки Маус әлемдегі ең танымал мультипликациялық кейіпкер болып қалып отыр. Ол 120-дан астам мультфильмге түсіп, түрлі кейіпте кішкентай көрермендерін қуантты. Әрі Микки Маустың өзін ойлап тапқан адамға көп марапат әкелгені белгілі. 1932 жылы Уолт Дисней Микки Маус үшін Оскар алды. Бұдан бөлек бұл мультфильм кейіпкерінің Голливудтегі Таң аллеясында 1978 жылы алған өз жұлдызы бар. Ал Ресейде бүгін Аяз Ата күні атап өтіледі. Оның туған күні нақты қай уақытта ойлап табылғаны белгісіз. Бұрын 18 қараша күні күз бен қыс арасындағы өтпелі күн болып есептелген Аяз. Аяз Атаның туған жері болып ресми түрде Устюг Ресей қаласы болып танылған. Сондықтан осы жерде мерекеге дайындық мұқият жүргізіледі. Бұл күні арнайы пошта жәшігі ашылады. Оған кез келген адам құттықтау хатын салып, туған күн иесіне игі тілектерін жеткізе алады. Сондай-ақ бүгін құпия ойлап табу мерекесі. Бүгін барлық құпия сырымызды еске аламыз. Мүмкін ұмытып қалған құпияңыз бар шығар. Енді біздің эфирдегі алтын уақытымызда зымырап келесі айдардың берілу уақытына таяп қалыпты. Жұлдыз жорамал айдарына кезек берсек. Тоқта. Ақпан қиынай болуға уәде береді. Жылдың тотемі тоқтылардың табандылығын ұнатады. Ал екінші жағынан қиындықтар мен кедергілер ақпан айында сөзбе-сөз әр қадамда кездеседі. Бос уақытыңызды жоспарларыңызға жетуге арнап, сізге сергектік пен күштің маңызды қорын жұмсауға тура келеді. Махаббат пен отбасы мәселесінде тоқты бақытты бола алады дегенмен осы қарбалас айда сіздің назарыңызды жеткіліксіз сезінетін отбасылық жағымсыз эмоцияларының көрінісі болуы мүмкін. Торпақ өкілдері өздері үшін күтпеген жерден өздерінің имиджін толығымен өзгерту туралы шешім қабылдауы мүмкін. Ерекше шаш үлгісі, жаңа шкаф немесе әдеттегі хобби. Сіз өзіңізді жайлы әрі көңілді сезінесіз. Ақпан көптеген перспективалы кездесулер өткізіп, жаңа белестерді ашады. Шетелге ұзақ сапарға баруыңызға болады, сондықтан дайын болыңыз. Және резервтік чемоданыңызды жинап алыңыз. Торпақтар үшін тау шаңғысы курортына сапар романтикалық кездесу болуы мүмкін. Егіздер. Ай оңай болады деп уәде бермейді. Бірақ астрологтар егіздерге ренжімеңіз деп кеңес береді. Сіз өмір жолындағы барлық кедергілерді оңай жеңе аласыз. Тек бәріне бірден назар аударуыңыз қажет. Әйтпесе сізде бизнесті тоқтатуға деген талпыныс пайда болады. Бұл қаржы секторына әсер етуі сөзсіз. Бірақ күш жұмсап, қыстың аяғына сіз қымбат қонақ үйде қымбат демалысқа қол жеткізе аласыз. Айтпақшы, отбасылық егіздер үшін де астрологтар кем дегенде аздап өздерімен жалғыз болуға кеңес береді. Отбасыңыз қаншалықты қымбат екенін тағы бір рет түсіну үшін отбасыңызсыз екі күн демалыста болып көріңіз. Ақпан шаяндардың күшін тексеріп, бір проблеманы бірінен соң бірін алға шығарады. Дегенмен бұл белгінің флегматикалық өкілдері мұны жүректерінен шығара алмайды. Сонымен қатар ақпанның ортасында проблемалар ең сиқырлы түрде жойылады, ал өмір қалыптасқан сценарий бойынша жүреді. Жыл басынан бастап сізге қаржылық жағдайыңызды жақсартуға мүмкіндік береді, бірақ бұл көптеген стихиялық сатып алулармен аяқталмауы керек. Егер сіз өзіңіздің кірістеріңізге ақылмен қарасаңыз, онда сіз жыл соңына дейін шынымен маңызды сатып алулар жасай аласыз. Арыстан. Жыл басы арыстандарға тыныш және өлшенген өмір әкеледі. Бір жағынан бұл белгінің өкілдері мұндай тыныштыққа үйренбеген. Бірақ сіз өзіңізге қажет емес нәрселерді ойлап табуға болмайды. Сізге жылдың ортасында өміршеңдік қажет болады. Әрине, бұл құлдырау болмайтынын білдіреді. Бірақ сіз құлдыраудан аулақ бола аласыз. Кәсіпкерлікпен айналысатын арыстандар әсіресе абай болуы керек. Өткен жылдағы үнемдеуді жоғалтпау үшін жаңа жобаларды таныс емес адамдармен бастамаңыз. Бекеш. Жыл басы бекештердің өмірінде көптеген оқиғалармен байланысты эмоциялар да келеді. Сондықтан босатылған сезімдердің бүкіл гаммасын сезінуге дайын болыңыз. Бұл сізді сарқылу мен невроздық жағдайына келуі мүмкін. Сондықтан ешқандай жағдайда бизнес жүргізудегі әдеттегі ұтымдылықтан бас тартпаңыз. Тұтастай алғанда ақпан жақсы жаққа өзгерісті уәде етеді. Сіз тек жұмыс жолына түсуге мәжбүр болыңыз. Бұл оңай болмайды. Жыл басынан бастап сізді немі кештер мен жиындарға шақырады.
Таразы. Таразыларға ерекше тепе-теңдік күйін уәде етеді. Олар қоршаған әлемнен үйлесімді сезінетін болады. Және олар ландшафтық кескіндеме немесе фотосурет өнерін игеретін шығармашылықтың жаңа түрін алып кетуі мүмкін. Ақпан перспективалы мүмкіндіктер уақыты. Сәттіліктің құйрығынан ұстаған жөн. Өйткені сыйлықтар салынған осындай сөмкеден кейін жылдың тотемі таразыға қиындық тудыруы мүмкін. Жұмыста бәрі ең жақсы жолмен шығады. Жаңа орындыққа отыруға деген ерік-жігер мен шешімділікті көрсетіңіз. Сарышаян. Өмірдің барлық салаларында бәсекелестерін жеңетін сарышаяндар үшін ең сәтті кезеңдердің бірі келеді. Жұмыстан романтикалық қатынастарға дейін бұл белгінің өкілдері өздерінің сүйкімділігімен жарқыраған юморымен және керемет зеректігімен таң қалдырады. Сондықтан олар достық кеште де мансап үшін пайдалы байланыстарды жасай алады. Айтпақшы, ай қызмет түрін өзгерту үшін өте сәтті. Сарышаян жаңа командаға тез қосылып кәсіп бастауға мүмкіндік алады. Мерген. Бұл белгінің өкілдері тыныш ай мен тұрақты өмірге сене алады. Бұл мергендерге ұнайтыны сөзсіз. Олар кез келген тапсырманы нақты ойлармен шешеді. Сол арқылы іс-қимыл жоспары өздігінен қалыптасады. Алайда былтырдан бері келе жатқан проблемалар туралы ұмытуға болмайды. Барыс жылы жинақталған түйіндерді бір жола кесуге мүмкіндік береді. Қаржы саласында ай сәтті болады деп сендіреді. Ал сіздің әмияныңыз үлкен кіріс алады деп күтілуде. Жұмсауға асықпаңыз, өйткені бұл ақша болашақта сіздің капиталыңызды көбейтуге көмектеседі. Бұл белгінің өкілдері саяхатқа деген құштарлықты сезінеді. Алыс елдер мен бұл жағдайда декорацияның өзгеруі ең жақсы жол болады. Туған жерден кете алмайтындар жаңа хобби іздеу керек. Ең бастысы енжарлық пен депрессияға бой алдырмау үшін сергек сезімдерді сезіну керек. Ақпанда тауешкілер жаңа жұмыспен, өз кәсібімен, үйлену тойымен және уақыттары балалардың дүниеге келуімен аяқталуы мүмкін. Құндылықтарды қайта қарауды күтеді. Барыс соқиғышқа жылдың қарапайым басталуына уәде бермейді. Сіз өзіңіздің мансабыңыз бен жеке өміріңізді үнемі таңдауыңыз керек болады. Жылдыздар проблемалардың көпшілігі аздық етпейді дейді. Әдеттегідей сіз өзіңізді стресстік жағдайға жеткізесіз. Бұл кезең өмірдің түбегейлі өзгеруіне ықпал ете алмайды. Сондықтан ағыммен жүріп, ақпаннан аз шығындармен аман қалуға тырысыңыз. Кәсіби курстарға бару немесе қосымша тілді үйрену пайдалы болады. Осылайша жоғарылауға мүмкіндік болған кезде сіз толық қаруланасыз. Балықтар. Ақпандағы балықтар сұлулық сезімін жоғарылатады. Шығармашылық серпін сізді басып озады. Сондықтан ай оқиғалардан гөрі көп болуға уәде береді. Айтпақшы, бұл сіздің жұмысыңызға лайықты сыйақы төлей отырып, хоббиіңізді кәсіби қызмет деңгейіне шығарудың тамаша мүмкіндігі. Ең бастысы жарты жолда бастағаннан бас тартпау. Өйткені бұл белгінің өкілдерімен жиі кездеседі. Астрологтар жеке өмір саласында тым тез шешім қабылдауға кеңес бермейді. Серіктесті өзгертуге деген ниет сізге қарсы бағытта болуы мүмкін. Анвар сауда желісінде ең үздік баға. Осы аптада ең үздік бағамен 180 граммды Орион Чокопай бисквиттері 24% жеңілдікпен небәрі 409 теңге. Анвармен әр қашан тиімді сауда. Толығырақ anvar.kz сайтында. Анвар сауда желілерінде үздіксіз жеңілдіктер маусыма жарияланып тұратынын үнемі айтып жүрміз ғой. Тағы да қайталай өткім келеді. Тұрақты түрде топтамамен берілетін көптеген жеңілдіктер көрсетілген бағалар: Нокин көшесі 34 Б, Алтын Орда 100 Д, Мұстафа Шоқай көшесі 8, Алтын Орда 50 В мекен жайларында орналасқан Анвар супермаркеттер мен гипермаркеттер үшін белгіленеді. Анвар сауда желілерінде топ-тобымен жекеленген тауарларға жеңілдіктер жиі болып тұратынында тағы бір мәрте естеріңізге салып өткім келеді. Ертең соңғы күн дүкендер желісінде барлығымыз өте қатты жақсы көретін Сникерс, Марс пен Твикс 26% жеңілдікпен бар екен. Сондай ақ шамамен рахаттанып жейтін Чокопайда 24% жеңілдік бар. Шай демекші, бұл жолы Анвар сауда желілерінде біздің ең жақсы көретін чемпион шайда 18% жеңілдікпен сатып алуға болады. Мұндай жеңілдіктер ертең соңғы күн беріледі екен. Сондықтан да Анвар дүкендерінде жиі барып тұрыңыз. Анвар сауда желісінде ең үздік баға. Осы аптада ең үздік бағамен Сникерс, Твикс, Марс батончиктері 26% жеңілдікпен небәрі 199 теңгеден. Анвармен әр қашан тиімді сауда. Толығырақ anvar.kz сайтында.
Юбардың күйі бар демекше, біздің бағдарламаның серіккесі бұл маусымда K7 құрылыс компаниясы екенін тағы бір мәрте айтып өтейік. Қазіргі кезде компания өз жұмысын жалғастырып жатқан жай бар. Себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып, өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама. Компания салып жатқан Алия тұрғын үй кешенінен баспана алу үшін жүздеген адам кезек күтуде. Батыс екі ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспана алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз өте бар. Ол үшін K7 құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалуға болады. Байланыс телефоны 8747-207-0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазиза Жұбанова көшесі. 13-ті мекен жайында орналасқан. Қала тұрғындары Самал Кекс кондитерлік желісі ұтыс ойынының бас жүлдесіне Хавал автокөлігін қойып отыр. Ұтыс 25 желтоқсанға дейін жалғасады. Ал қорытындысы 26 желтоқсан күні Рика ТВ телеарнасында сағат 11:00-де тікелей эфирде өтеді. Ұтысқа автокөліктен өзге 5 iPhone 30 қымбат тұрмыстық техника қойылып отырғанын тағы да айтып өткіміз келеді. Бағыңызды сынап көріңіз. Ол үшін Самал Кекс Ақтөбе инста парақшасына кіріп, толығырақ ұтыс жайлы мәлімет ала аласыз. Самал Кекс ең үлкен ұтыс ойынын жариялайды. Басты сыйлық су жаңа Хавейл Джулион автокөлігі. Көліктен басқа 5 iPhone, тұрмыстық техника және тағы да басқа құнды сыйлықтарды ұтып алуыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Толық ақпаратты төменнен оқысаңыздар болады. Шаруашылық бұйымдарын таңдасаңыз, мен мистер Гриннің өнімдерін ұсынған болар едім. Мысалы, мистер Гриннің актив систем деп аталатын дақ кетіргіш құралы енді ол кетірмейтін дақ жоқ шығар. Одан кейін хош исті кондиционерлердің бірнеше түрі бар. Мұндай бағасы да қолжетімді, сапасы да өте керемет тауарлады. Жеткізуші компания DV.com жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мистер Грин дүкені Сәңкібай Батыр көшесі 24 ғимаратында орналасқан. Егер 5000 теңгеге сауда жасасаңыз, жеткізу тегін екенінде айта кетейін. 100000 теңгеге құрылыс материалдарын сатып алып, Астана қаласынан пәтер ұтып алуға мүмкіндік бар. Экатон кірпіш сияқты құрылыс заттарының ақысын төлеп қойып, оны келесі жазда құрылыс бастаған кезде алуға болады. Әрбір клиенттің жағдайын ойлайтын Алтын Орда құрылыс маркеті ол қаладағы номері бірінші құрылыс маркеті болып табылады. Әсіресе салатын тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Үйдің сыртқы жабындысына құрғақ бояулар, кәсіби жөндеу жұмыстары үшін қажетті барлық материалдарды бір жерден сатып алуға мүмкіндік бар. Үй салғыңыз келеді ме? Пәтер жөндеймін деп шешім қабылдадыңыз ба? Олай болса, міндетті түрде Алтын Орда құрылыс маркетіне барыңыз деп кеңес береміз. Өзі қырауда Ақтөбенің ақ бораны мен аязына әрине жылы сыртқы киім қажет. Аязды күндер әлі алда. Сондықтан мен құрметті көрермендер, сіздерге Атлантиум дүкенін ұсынғым келеді. Бұл жерде әр маусым сайын жаңа топтамалар келіп жатады. Биылғы маусымдағы жылы әрі сәнді киім іздесеңіз, Алия сауда орталығындағы 2-ші қабат 28-ші бутикке барыңыз дер едім. Айтпақшы, бұл жерде қауырсыннан тігілген жылы күртешелер трендтегі тондар келіпті деп жатырмыз. Алдымыз қыс, жайлы сәнді сыртқы киімді енді осы жерден таба аласыздар.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге таң қайырлы болсын дейміз. Ендеше студиямызға келген қонақтармен танысып өтсек. Ақжүніс Жәленова, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің жастар ісі жөніндегі қызметінің маманы. Және де Ақмарал Байзақова, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан университетінің жалпы медицина факультетінің 5-ші курс студенті. Студиямызға қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Қош көрдік. Рахмет. Ендеше сұрақтарымызды, бағдарламамызды бастасақ, Ақжүніс Мейірхан қызына қойылатын сұрақтар. Ендеше, сіз университетте студент жастармен тікелей жұмыс жасайтын бөлімдер бар ма? Және оның мақсаты қандай? Сол туралы айтып өтсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Біздің Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде жастар ісі жөніндегі қызмет жұмыс жасайды. Бұл қызметтің негізгі мақсаты студенттердің бос уақытын тиімді пайдалану, бос уақытында теріс ағымдарға кіріп кетпес үшін арнайы өздерінің бойындағы таланттарын шыңдау арқылы бірнеше ұйымдар жұмыс жасайды. Сол шыңдау мақсатында сол ұйымдарға жазылып, ұйымдармен бірігіп жұмыс жасайтын студенттер. Атап айтатын болсақ, Сұңқар спорт клубы, Медарт студенттік театры, сонымен қатар волонтерлар, Жалын дебат пікірсайыс клубы, сондай-ақ Жас қалам, Жас ақындар мен көркем сөз шеберлерінің ұйымы бар. Әншілерді, бишілерді дайындайтын. Дайындайсыздар, иә. Олар бір қандай бір байқауларға қатысады ма, әлде университет бір-бірімен жарысады ма, ол жерде қатысып жатқан студенттер қалай болады? Әрине, біз енді бірінші курсқа студент қабылдаған кезде әр студентке жасталып деген арнайы жәрмеңке ұйымдастырамыз университетіміздің ішінде. Әр студент өздерінің бойында қандай таланттары бар, соған сәйкес жаңа атап өткенде ұйымдарға жазылады. Солай келіп біз іріктеп алғаннан кейін ол студенттермен жеке-жеке жұмыстанатын боламыз. Университет ішілік, сонымен қатар қалалық, республикалық, облыстық деңгейдегі түрлі сайыстарға қатынасады. Әрине, университетіміздің атын мақтанышпен жеткізіп жүрген студенттеріміздің қатары жетерлік. Жалпы енді сіз маман болғаннан кейін, жетекші болғаннан кейін бұрынғы студенттермен қазіргі студенттердің айырмашылығы қандай, өзіңіз байқадыңыз ба жалпы? Әрине, бұрынғы студентпен қазіргі студенттің айырмашылығы енді біраз баршылық деп айтуға болады, өйткені қазіргі студенттердің ойлары өте креативті. Сонымен қатар өткізген шараларды Instagram, TikTok желілерінде әдемі жарнамалап біледі деген, және өздерінің ойларын ортаға салып, жаңа форматтағы іс-шараларды ұйымдастыруға көптеген атсалысады студенттер. Бірақ енді біз Жас қалам студенттерін айтатын болсам, бұрынғы студенттің де, қазіргі студенттің де Жас қалама тек қана ақын жанды студенттер келеді ғой. Сонымен қатар ақындардың өлеңдерін әдемілеп жеткізетін көркем сөзшілер. Сондықтан бұрынғы және қазіргі студенттің ортақ тұсы бір өздерінің 62 тамырынан өткізіп, жүрегінен шыққан өлеңдерді әдемі жеткізе білуі деп есептеймін. Жалпы жетістікке жеткен студенттеріңіз көп па? Және ең үлкен жетістіктері қандай болды олардың? Енді Жас қалам ұйымына жетекшілік ететін болғандықтан, және Медарт студенттік театрына жетекшілік етем. Жас қалам студенттік театрында жалпы студенттер бізде, айтып отырмын ғой жаңағы, республикалық көлемдегі, деңгейдегі, сонымен қатар облыстық, қалалық, республика, университет ішілік барлық сайыстарға, конкурсқа қатысып, мақтаныш болып жүрген студенттерім жетерлік. Бірақ енді ақын жанды студенттердің ең бір өздерінің өмірдегі жетістіктері өзінің жүректен шыққан сөздері, өлеңдері қағаз бетіне түскені деп білем. Сондықтан жыр жинақтар жарық көрген бізде студенттеріміз бар. Жалпы енді жақында осы халықаралық студенттер күні өтті. Университетте қандай шара өтті студенттерге арналған? Сол туралы айтып өтіңізші. Университетіміздің студенттер күніне орай мерекелік концерті болып өтті. Университет ректоры Надир Маратұлы сөз алып, құттықтау сөз айтып студенттерімізге, студенттеріміз студенттер күнімен құттықтап, өзінің атынан жаңағы белсенді студенттерге алғыс хат табыстаған болатын. Соның ішінде Жас қалам ұйымының мүшесі Ақмарал Адайбекқызы Байзакова алғыс хатпен марапатталды ректорымыздың атынан. Сондай-ақ сол кездегі белсенді болған студенттер қазір Ақтөбе қаласында танымал білікті дәрігерлер болып жұмыс жасайды. Сол жаңағы кезіндегі белсенді студенттер дәл қазіргі бүгінгі күні белсенді болып жүрген студенттерге өз аттарынан шәкіртақы тағайындап, осы кешегі мерекелік кеште табыстаған болатын. Яғни шәкіртақы ол университетті бітіріп кеткенше тағайындалады, иә, алып отырады. Бұл шәкіртақының жаңағы несі, өлшемі бір жылда айына түсіп отыратындай. Бір жыл көлемінде, иә, солай. Рахмет. Енді Ақмарал
Адайбек қызы, сіз осы дәрігер мамандығын нешін таңдадыңыз, және осы университетті таңдауыңызға кім септігін тигізді, нешін таңдадыңыз осы? Мен дәрігер мамандығын таңдау себебім, бұл менің бала күнгі арманым болатын. Мен кішкентайымнан адамдарды емдеп, солардың ауруларынан жазып, емдегенді қалайтынмын. Және де осы сыныпта бір оқиғаны айтып кетем. Сыныпта үш қыз болатынбыз. Солай үш қыз болып, дәрігер мамандығын кішкентайымыздан таңдаймыз деп келіп, осы ОБТ 11-ші класс медицинаға түсу қиын деген кезде, бізде олар 11-ші класс кезде жаңағы олар мамандықтарын ауыстырды. Ал менде сол кезде ой болды, менде де ауыстырсам екен деген. Бірақ мен ата-анамның сөзі маған үлкен күш берді. Олар сен түссең де түспесең де ақылы түрде болса да сені түсіреміз деген сөздер маған қуат берді. Одан кейін мен осы арманыма жетем деген мақсатпен грантқа түстім. Сол қазір енді осы университетті таңдаған, ал университетті таңдаған себебім бұл аға әпкелерімнен сұрап, олардан көмек сұрап, осы Марат Оспан университеті өте білімді профессорлар бар, өте білімді дәрігер болып шығасын деген ақылдарына сүйеніп осы университетті таңдадым. Жақсы, рахмет. Енді байқап отырсам, сіз шығармашылық тұлға сияқтысыз. Енді дәрігерлік мамандығы, енді медицина оқу өте қиын ғой. Шығармашылыққа қалай уақыт табасыз? Осы сабағыңызға кедергі келтірмей ма? Екеуін қалай бірге ұштастырып алып жүрсіз? Дұрыс айтасыз, басында өзімде де болған қорқыныш. Қалай сабақпен қалай қатар алып жүремін деген секілді. Бірақ өзімде осы өлеңге деген, ақындыққа деген махаббатым осы ұйымға алып келді. Және де осы ұйымнан алатын тәжірибем көп болды. Өйткені біздер өзіміздің жұмысымызда да болады ғой. Жаңағы адамдармен қарым-қатынас деген секілді. Сол осы ұйымда да жүріп, әртүрлі адамдармен қарым-қатынас арқылы әртүрлі тәжірибелер жинадық. Және пациентті дәрі-дәрмегі қана емес, осы жан адамның сөзі де емдейді. Сондықтан осы өзімнің шығармашылығымды арттырып, осылай өлеңмен пациенттерімді емдегім келеді. Жалпы байқап отырсам, оқуыңыз бен шығармашылық тұсыңыз бірге қосылып, студенттік өміріңіз қызық өтіп жатқан сияқты. Студенттік өміріңіз жайлы айтып кетіңізші, несімен қызық ол студенттік өмір деген? Студенттік шақ жалпы өте осы кезеңдердің, өмірдегі кезеңдердің ең ішіндегі тәтті, ең қызықты шақтардың бірі. Бұл студенттік, яғни бірінші курстан бастап, ол группамен кездесу, әр жақтан, әр қаладан достармен кездесу, және де осы шығармашылық ұйымдарда әртүрлі шараларға дайындық кезінде болады. Және де осы практика кезінде де әртүрлі пациентпен бірде қатты, бірде жұмсақ пациенттер кездеседі. Соның барлығы біздің студенттік қызықтың ішіне кіреді деп ойлаймын. Жалпы өміріңіз, студенттік өміріңіз қызық өтіп жатқан сияқты. Жалпы енді бірінші курстағы Ақмарал мен қазіргі Ақмаралдың айырмашылығы қандай? Қандай өзгерістер байқайсыз өзіңізден? Немесе таныстарыңыз айтады ма сізге? Сіз Ақмарал, сен өзгеріп кетіпсің деген сияқты. Сол туралы айтып беріңізші. Бірінші курстағы Ақмарал, ол кезде ол ұялшақ, ортада өзін еркін сезіне алмайтын, солай болған. Ал қазіргі Ақмарал жауапкершілікті сезінген, алға қойған мақсаттар айқын, және де өзін ортада еркін ұстай алатын, және білім жағынан да, тәжірибе жағынан да жоғары деңгейге жеттім деп айта аламын. Жалпы сіз енді ұйымға қатысам деп айттыңыз ғой. Сол ұйымда не үйрендіңіз? Енді сізден қонаққа де сұрасақ. Ұйымнан мен өзім ақын емеспін, бірақ өлең оқимын. Сол өлең айтып берсем. Мұқағали Мақатаевтың өз-өзіңді жақсы көр өлеңін айтқым келеді. Өз-өзіңді жақсы көр. Мейлі біреу сені дұшпан санасын, мейлі біреу жаман көзбен қарасын, сен сонда да жақсы көзбен қарай сал. Сонда олардан жоғарылау боласың. Сол бұл өмірде неше түрлі адам бар. Сіз туралы білмей жатып жамандар. Мына сені жек көреді біліп қой. Өзің жақсы көре алмайтын адамдар. Сол ішінде өз-өзіңді жақсы көр. Алдарыңнан шықсын десең жақсы жол. Жақсы жанды кездестіргің келсе егер, өз-өзіңде бұл өмірде жақсы бол. Елің үшін төгілсе егер ащы тер. Жақсы адамдар еңбегіңді жақсы дер. Сені жақсы көрсін десең барлығы, ең бірінші өз-өзіңді жақсы көр.
Қонаққа деңізге рахмет, даусыңыз өте әдемі екен, өлеңді өте әдемі оқиды екенсіз. Енді бүгінгі бағдарламамызға келіп, арнамызға, студиямызға келіп, қонақ болып кеткендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Енді Ақжүніс Жәленова, сіз енді студенттерге қандай ықыласыңызды білдіресіз, мерекелік тілегіңізді білдірсеңіз? Студенттік кезең ең қызықты сәттер, ең қызықты кезеңнің бірі, сондықтан соны студенттерге айтқым келеді, қызықты естелікке толтырыңыздар деп. Сондай-ақ осы ата-аналарыңыздың үмітін ақтаңыздар, сабақтарыңызды жақсы оқып, мықты маман болыңыздар деген келеді. Дендеріңіз сау болсын деймін, сабақтарыңыз әрқашанда жақсы болсын деймін. Рахмет көп-көп ыстық лебізіңізге. Сіздерді келесі қонағымыз болатындарыңызға үміттенеміз. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғысымды білдіремін. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын дейміз. Ендеше студиямызға келген қонақтармен таныса кетелік. Нилден Ұлмекен Сәрсенбай қызым, Ақтөбе қалалық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының бөлім басшысы. Студиямызға эфирімізге қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Көңілге керемет, қайырлы таң. Ендеше бағдарламамызды, сұрақтарымызды бастасақ, иә? Осы адам папиллома вирусына қандай вакцинация қолданылады, сол туралы айтып беріңізші. Өте орынды сұрақ. Адам папилломасы вирусы осы ағымдағы жылдың 42 айынан бастап 11 жас 11 ай 29 күн және де толықтыра өтетін 12 жас 13 жас аралығында қыздарға осы вакцинация жүргізілуде. Сұрағыңызға жауап беретін болса, қазіргі таңда осы адам папилломасы вирусына қарсы, яғни бізде ол 200 штампы, типі болатын болса, соның 6-шы, 11-ші, 18-ші және 16-шы 4 түрінен қорғайтын 4 валентті Гардасил осы вакцинасы қолданылады. Бұның өндірушісі осы ақш мемлекеті. Яғни осы толықтыра кететін болсам, жалпы вакцинация қазіргі таңда осы мектептерде, медициналық пункттерінде немесе өзінің жаңағы тіркелген медициналық мекемесінде қалалық емханаларында жүргізіледі. Жалпы жүргізіліп жатқан екпе ұлттық вакцинация күнтізбесіне енгізілген бе, және қандай жас аралығында жасалып кетеді, тағы бір тоқталып кетсеңіз көрермендер үшін? Иә, қазіргі таңда осы біздің еліміздің ұлттық вакцинация күнтізбесіне сәйкес, яғни бұл екпе енгізілді. Сонымен қатар осы адам папилломасы вирусына қарсы вакцинация міндет түрде ата-анасынан немесе оның қамқоршысынан рұқсат келісім алғаннан кейін 11 жастағы қыздарға, яғни 11 жас, 11 ай, 29 күн деп аталады, осы қыздарға енгізіледі. Сонымен қатар айта кететінім, вакцинаның толық курсы, яғни оны толық алып болды деген, бұл бізде 6 айлық аралықпен 2 доза салынады. Яғни 6 айдан кейін тағы да осы екінші дозасы салынады. Сонымен қатар осы жоспарлы вакцинаны, яғни 11 жасында осы өткізіп алған қыздарға осы 12-13 жасындағы вакцина алуға мүмкіндіктері бар. Жаңа айтып кеткен бұл жаңағы қалалық емханаларында немесе өзінің жаңағы мектептегі медициналық пункттерінде. Яғни түсінуімше арасына 6 ай салып 2 рет алу керек, осы екен? Иә, толық курсы 2 рет деп айтылады. Жақсы. Осы адам папиллома вирусы жайлы ақпарат беріп өтсеңіз, ол қандай вирус ол? Адам папилломасы вирусы дегеніміз бұл теріні және дененің әртүрлі бөліктерін, шырышты қабыттарын зақымдайтын вирустар тобы. Яғни бұл бізде жаңағы мойында, қолда, немесе бетімізде, немесе басқа да жерлерімізде шығуы мүмкін. Сонымен қатар бұл вирустың қауіптілігі неде деген сұраққа жауап берген келіп тұр. Бұл вирус жылдам таралу қабілетті және қатерлі ісіктерге де алып келуі мүмкін. Сонымен қатар жаңа айтып кеттім, мен осы адам папиллома вирусының 200 астам түрі бар. Соның бұл штамп деп айтамыз, типтер деп айтамыз. Сонымен қатар бұлардың 14 түрлісі, мысалы онкогендік, жаңа қауіп төндіретін ауруларға да алып келуі мүмкін. Сол себепті адам папилломасы вирусы осы айтатынымыз, осы қатерлі ісіктерді осы алдын алуға бағытталған осы вакцинаның түрі. Және де ол вирусқа қандай екпелер, емдер жүргізіледі? Оған қайғылы оқиғаларға ұшырап қалатын пациенттер болады ма?
Я жена айтып кеткенде осы статистика мәліметке жүгінгім келіп тұр. Осы жыл сайын осы елімізде жатыр мойны обырының 1900-ден астам жаңа жағдайда тіркеледі. Бұл да аз сан емес, сонымен қатар 600-ден астам әйел бір жылда осы патологиядан көз жұмады. Яғни бұл дейтініміз осы адам папилломасы вирусынан, немесе жаңағы айтып кеткенім сол вирусқа қарсы вакцина осы біздің қателі істердің алдын алуға бағытталған. Сонымен қатар бұл бір айта кететініміз, егер де адам ол жаңа вирусы жұқтырған жағдайда ол симптомсыз жүреді. Яғни бұны адам біле бермейді. Сонымен қатар қай жағдайда біледі? Егер де бұл қандай да бір медициналық көмекке жүгінген кезде, бір операция алды деп айтамыз, немесе скрининг кезінде анықталуы мүмкін. Сол себепті біз осы қазақстанда жасалып жатқан вакцинация осы қатерлі істің алдын алуға бағытталған. Жалпы жатыр мойны обыры адам папиллома вирусына қандай қатысы бар? Сол туралы ақпарат беріп кетіңізші. Иә, жаңа айтып кеткеніміздей, осы адам папилломасы вирусы жаңа ең көп таралатын ауру бұл жатыр мойны обыры. Яғни қазақстанда жатыр мойны обыры осы 25 пен 44 жас аралығындағы әйелдердің онкологиялық патологиясын алып келеді. Соны жаңағы осы алып келеді де осы жатыр мойны обыры екінші орында. Яғни бұл дейтініміз осы вакцинаны ала отырып, енгізе отырып, осы қатерлі ісіктің жаңа болмауына да және де оның тіркелмеуіне де бірден бір септігін тигізеді. Сонымен қатар айта кететінімін, осы адам папилломасы вирусы тек қана теріні ғана емес, сонымен қатар тік ішекті, жаңа қынапты, жаңа вульваның және басқа да мүшелерді де зақымдауы мүмкін. Сонымен қатар айта кетейін десем, осы адам папилломасы вирусы әртүрлі жаңағы мүшелерді, сонымен қатар жаңағы басқа да жаңа айтып кеткендей вирустарға да қатысты жаңағы вакцинация жүргізіледі. Яғни бұл дейтініміз айтып кеткен 6-шы, 11-ші, 16-ші, 18-ші типтерге қатысты. Егер де осы аралықты алып тұрғаны осы типтерге қатысты жүргізіледі қазіргі Гардасил вакцинасы. Жалпы осы адам папиллома вирусына шалдыққан адамдарға қандай кеңес бересіз және де дәрігерге қанша уақыт аралығында көрініп тұру керек, қандай дәрі-дәрмек мүмкін ішу керек деген сияқты бар ма осындай? Иә, өте орынды сұрақ. Мен осы сұраққа былай жауап бергім келіп тұр. Жалпы осы адам папиллома вирусы адам қай кезде жұғады, адам қандай кезде жұғуы мүмкін деген сұраққа, ол бірінші біздің тұрмыстық жанасу жолымен. Яғни біз қолымызбен алысамыз, жаңағыдай сүйісу, терідегі зақымдану арқылы берілуі де мүмкін. Сонымен қатар бізде мына қоғамдық орындарда, ол мысалы біздің моншаларда, спорт залдарында және де өзінің жеке бас гигиенасын сақтамаған жағдайда жұғуы мүмкін. Екінші жолы бұл жыныс жолымен. Яғни бұл жерде вирустардың онкоген типтері жыныстық мүшемен берілгенде және аймағында орналасады және де сол себептен де жыныс мүшелері арқылы да жұғуы мүмкін. Сонымен қатар тікелей жолымен туу кезінде, яғни анадан балаға деген секілді. Сонымен қатар өзін өзі жұқтыру да жолы бар. Бұл қандай жол дейтін болсаңыз, бұл эпиляция кезінде немесе жаңағы қырыну кезінде осы адам папиллома вирусы жұғуы мүмкін. Сонымен қатар осы негізінен жалпы өздеріңізге белгілі қатерлі ісіктің жалпы емі жоқ. Десек те біз осының алдын алуға, осы белгілі түрлердің типтерін алдын алуға осы бағытталған вакцинация жүргізілуде. Жалпы вакцинаны қолдануға болмайтын жағдайлар бола ма және де ол қандай кездерде қолдануға болмайды вакцинаны? Вакцинаны жалпы айтып кеткендей ата-ананың рұқсатымен бірге немесе заңды өкілдердің рұқсатымен бірге келісілгеннен кейін міндетті түрде жүргізіледі. Жүргізер алдында дәрігер міндетті түрде өзінің жаңағы егер алдындағы жіті инфекциялық аурулар бар ма жоқ па және температурасын өлшейді деген секілді міндетті түрде көрсеткіштерге байланысты қаралады. Одан кейін жаңа екпес бұрын оның жаңағы тұрақты және уақытша медициналық қарсы көрсетілімдері бар. Уақытшаға жаңа айтып кеткендей жедел немесе орташа жұқпалы аурулар болатын болса, сонымен қатар дене температурасы жоғары болатын болса және де бұл кезде жаңа өзінің бір қандай да созылма аурулары болатын болса уақытша тұрақты айтатын болсам, тұрақты қолдануға болмайтын жағдайлар бұл вакцинаның құрамына кіретін белсенді заттарға немесе кез келген қосалқы заттарына жоғары сезімталдық болатын болса.
Жалпы осы аталған ауруға шалдықпаудың алдын алу үшін қандай әрекеттер жасау керек, сол туралы кеңес беріп кетіңізші? Иә, бізде мен кеңінен тоқталғым келіп тұрғаны, қазіргі таңда бізде осы кең түрде түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Ата-ана әрине сенімсіздік танытады, немесе қорқыныш танытады. Сол себепті айта кететінімін, ата-анадан қорықпау керек, тек жаңағы ресми ақпараттарға сену қажет. Жалпы қайғай инфекциялық, паразитарлық, аса қауіпті инфекциялық аурулар болатын болса, міндетті түрде медициналық және дәрігердің кеңесіне жүгіну қажет. Сонымен қатар осы айта кететін ата-аналар тарапынан бізде мына неше түрлі білесің әлеуметтік желілерде неше түрлі бейнероликтер бар, теріс ақпараттар деген бар. Бірақ қазіргі таңда ата-аналар осы теріс пікірді көп қарайды, оң пікір жағын біле бермейді. Сол секілді метагететінімі тек осы нақтыланған, дәлелденген, ресми көздерге тек сенгені. Сонымен қатар метагететінімі ата-аналар ойлауы мүмкін. Бізде сұрақ болатын болса, қай жерден ақпарат алалам деп. Мен метагететінім осы бізде өте пайдалы тиімді ego.kz платформасы бар. Латын әрпімен теретін болса, кезгелген жаңа интернет көздерінен. Сол жерде шығады. Тек қана осы адам папилломасы вирусына ғана емес, жалпы біздің Қазақстан Республикасының ұлттық вакцинация күнтізбесіне сәйкес осы туылған бала бастап, және де осы ересек алғанға вакцинацияның түрлері қай жағдайда, қай ауруға қатысты жүргізілетін, соның бәрі нақты көрсетілген. Сонымен қатар айта кететінім, бізде қазіргі таңда осы бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің 2024 жылдың 17 қыркүйегінде 11 қаулысы бар. Сол қаулыға сәйкес бізде жаңағы қандай іс-шаралар атқарылады осы вакцинация төңірегінде, қандай жаңағы осы келетін вакцинаның сақталуы немесе оның тасымалдануы жаңағы соның бәрі жазылып нақтыланған. Сол жерде ата-ана айтатыным, қорқыныш білдірмей жаңағы ақпараттандырып, жаңағы нақты ақпарат алып сеніп келсеңіздер, екпе алсаңыз болады. Жақсы, пайдалы берген ақпараттарыңызға көп-көп рахмет. Бүгінгі студиямызға, эфирімізге келіп, қонақ болғаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін көптен-көп рахмет сізге. Рахмет. Арнамыздың тұрақты көрермендері, осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі жүздескенше дейміз. Сіздермен болған мен, Назым Айыспылсынова.